Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасы аясында туған өлкеге қызмет етіп жүрген азаматтардың еңбектерін жас өрендерге насихаттау мақсатында бас қосулар жалғасуда. Бүгін облыстық Нұрғиса Тілендиев мектеп-интернаты оқушылары Қазақстан Республикасы еңбек ері Қазфосфат өндірістік мекемесінің бас директоры Мұқаш Ескендіровпен кездесті. Кездесуде туған өлкесіне қалтықсыз қызмет етіп жүрген ел ағасы мен оқушылар емен жарқын пікір алмасты. Өмірден көргені мен түйгенін биік белесті қалай бағындырған білгісі келген өрендер жұлдыз егерін сұрақтың астына алды. Өз кезегінде балық шаққа саяхат жасап қайтқан Мұқаш Зұлқарнайұлы қарапайым ауыл баласы екенін ерте жастан химия пәніне деген ерекше ықыласының болғанын баяндап берді. Кеш соңында Нұрғиса Тілендиев мектеп-интернаттың оқушыларынан құрылған Нұрата фольклорлық оркестрі қонақтарға ән мен жырдан шашу шашты. Біздің Қазақстанның елі, егер ертең ел боламыз деген кезде, әрине біз бұл балдарға кім болу керек деген әрине көрсетуіміз керек. Бұл әрине мысалға барлығын жаңағы әнші болып, бұл енді ертең елімізге ешқандай байлық алып келмейді. Ол әнші болған адамдар тек қана адамдардың тапқан таянғанын жаратады. Ал мына елге мына материалдық өнімдерді алып келетін тек қана мысалы өндіріс саласында, ауыл шаруашылығы саласында мынау материалдық активтер шығаратын мамандар керек. Сондықтан оларға түсіндіріп айтуымыз керек. Бұл балдар ертең жаңағы Қазақстанның болашағы. Бұл ертең Қазақстанда қызмет жасайтын балдар. Сондықтан бұларға менің ойымша, менің өзімнің жаңа кредім сондай, осы салада жұмыс істеп жүргеннен кейін осы өнеркәсіп саласында осындай балдар көп келсе екен деп әрқашанда мен армандаймын.